Абай Құнанбайұлы «Қартайдық, қайғы ойладық, ұйқы сергек». Қартайдық, қайғы ойладық, ұйқы сергек. Ашуың ашыған у, ойың кермек. Мұңдасарға кісі жоқ сөзді ұғарлық. Кім көңілді көтеріп бола дермек. Жас қартаймақ, жоқ тумақ туған өлмек. Тағдыры жоқ, өткен өмір қайта келмек. Басқан із, көрген қызық артта қалмақ. Бір Құдайдан басқаның бәрі өзгермек. Ерісі ақылға ермек, бойды жеңбек. Өнерсіздің қылығы өле көрмек. Шығ ойламай, шығандап қылық қылмай. Еріншек ездігінен көпке көнбек. Жамандар қыла алмай жүр адал еңбек. Ұрлық, қулық қылдым деп қағар көлбек. Арамдықтан жамандық көрмей қалмас. Мың күн сынбас, бір күні сынар шөлмек. Адамзат тірлікті дәулет білмек. Ақыл таппақ, мал таппақ, адал жүрмек. Екеуінің бірі жоқ ауыл кезіп, не қорлық, құр қылжыңмен күн өткізбек. Наданға арам, ақылды құлақ келмек. Бұл сөзден ертегіні тез үйренбек. Рас сөздің кім білер қасиетін? Ақылсыз шынға сенбей, жоққа сенбек. Қызыл арай, ақ күміс алтын берекек. Қызықты ертегіге көтерілмек. Ақсақалдың, әкенің, білімдінің сөзінен сырдаң тартып тез жиренбек. Ақылды қара қылды қырыққа бөлмек. Әр нәрсеге өзіндей баға бермек. Таразыда, қазыда өз бойында, наданның сенгені көпкен дүрмек. Алашқа іші жау боп, сырты күлмек. Жақынын тіріде аңдып, өлсе көрмек. Бір-екі жолы болған кісі көрсе, Құдай сүйіп жаратқан осы демек. Ел бұзылса, құрады шайтан өрмек. Періште төменшіктеп, қайғы жемек. Өзімнің иттігімнен болды демей, жеңді ғой деп шайтанға болар көмек. Сырттан басақ, қусынбасақ өршілденбек. Сыбыр менен топ жасап бөлек-бөлек. Арамдықпен бар ма екен жаннан аспақ? Өзімен өзі бір күн болмай мәлек. Қолдан келе бере ме жұрт меңгермек? Адалдық, арамдықты кім теңгермек? Мақтан үшін қайратсыз болыс болмақ. Иттей қор боп өзіне сөз келтірмек.